Жақында жабылған Баянауыл базарының орнына жаңа мектеп, балабақша бой көтеріп, спорт кешені салынады. Сонымен қатар аймақта үлкен магистральды жол түсетін болады. Толығырақ Әмір Болат Құсайынұлы жалғастырсын. Автобөлшек сатумен аты шыққан Баянауыл базары алдағы уақытта адам танымастай өзгереді. 1200 балаға арналған мектеп, 240 сәбиді қабылдай алатын алып балабақша, спорт кешені мен футбол алаңы салынады. Бұл аумақ қазір ол жердегі базар ғимараттарынан тазартылып жатыр. Тазартылып болғаннан кейін құрылыс басқармасы осы ғимараттардың жобасына кіріседі. Ғимараттардың жобалары осы биыл құрылыс басқармасы сол жобалармен айналысатын болады. Егер олар биыл жобаларды бітіріп бекітіп жатса, құрылысқа да ақша бюджетке қосымша қарастырылуы мүмкін. Базарды уысына шығарғысы келмегендер түрлі себеппен уақытында сауда орнын босатуға асықпаған еді. Дегенмен 3000-ға жоқ кәсіпкер далада қалмайды. Оларға өзге сауда орталықтарынан орын ұсынылды. Бұл жердегі жаңағы саудагерлер, бұл жердегі біздің жаңағы кәсіпкерлер, оларға жаңағы бірнеше осы қаладағы заңды түрдегі істеп тұрған осы базарлардың өкілдері осы жерде бар. Қай базарға көшеміз, не болса қай жақтан орын аламыз десе, соларға қандай ыңғайлы жағдай болса, солар соларға көмектесуге дайын. Әлеуметтік нысандардан бөлек бұл аймақта магистралды жол түсетін болады. Төле би көшесі үлкен Алматы айналма жолына барып қосылады. Жоспар бойынша салынатын құрылыс биыл жазда басталып, 2016 жылы қолданысқа беріледі. Әмір Болат Құсайынұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.